ахуалды сонша. Мә, құрсын. Адамды өлтіре жаздадың ғой. Қайда асығып бара жатырмыз? Бақты асығу керек. Бұл өмірде бәрін қамтып қалу керек қой. Мына өмір торы өлетін адам сияқтысыңдар ғой, құрсыншы. Бақты, возможно, өліп кетсек қайтесің? Құдай сақтасын. Ей, сол үшін мына өмірде бар ғой, жанып тұрғанда жанып қалу керек қой. Жұлқынып алып қалу керек қой. Мына өмірдің өзі бар ғой, темекіні шексең де, шекпесең де өшеді сүнге жанады. Сол сияқты жанып тұрғанда жұлқынып жанып қалу керек қой, бақ. Сен өзің бір пәлсапа соғатын болыпсың ғой, масқара. Ә, пәлсапа, мәлсапаңды білмеймін, бақыт. Өмір сүргім келіп тұр, ойбай. Саған не болған? Саған не болған? Жүру керек қой, бақыт, жүру керек. Шынды ма? Енді жүріп жүріңіз қой, жұрттың бәрі жүріп осында отырған. Ешкім омалып отырған жоқ, бәрі жүріп жатыр әйтеуір. Бақыт, сен қалай жүріп жүрсің? Кәдімгідей. Қалай жүрем? Кәдімгідей. Мен кейде барғанда автобус күтіп тұрамыз ғой. Мен анау келмесе күтіп тұра бермеймін, жаяу жүремін де кетемін ары қарай. Сөйтіп жаяу жүре бер. Ей, мен саған жүргенде жігіттермен жүру керек деймін. Жігіттермен. Жігіттермен жүргенде жүріп жатырмыз ғой. Олар менде. Құдайға шүкір. Сен қалай жүріп жүрсің? Кәдімгідей. Сен кіммен жүріп жүрсің өзің? Кіммен болғандас? И дұрыс тапта жүрген жоқ қой, шыны керек бар ғой. Әңгіме жүріп бар ғой, иә. Сенде біреу бар, иә? Бар болғанда өзің таныстырған, өткенде ғана кісіше бизнесмен. Былай звондап тұрады. Бір-ақ рет бардым свиданиеға, ше. Мә, анау күнгі бір неделе бұрын таныстырған жігітпен әлі жүріп жүрдің ба? Жоқ. Дұрыс тапта жүріп жүрген жоқпын деймін. Ей, бұларды ауыстыру керек қой, ауыстыру керек қой. Әй, бір мына киімді, мына киіміңді жуасың ғой, күнде ауыстырасың, күнде жуасың. Мына еркектерді солай ауыстырып тұру керек қой. Ей, бұларды жуу тұрмақ бар ғой, реставрацияға келмейді ғой. Кімдер, еркектер ма? Еркектер. Ей, сондықтан да бұларды ауыстырып жүру керек қой. Қойшы. Қатырасың үйер ғой. Қалай жүремін, қалай жүремін дейсің. Мына боранды күні қайтесің, жауынды күні қайтесің, жаңбырлы күні қайтесің, зарплата алмай қаласың уақытында, ақшаң жоқ болып қалады, не істейсің сонда? Ей, сол уақытта керек қой бұлар. Ағашқа аққан қылай деп қоясың, болды, өздері әкеле береді. Қойшы, қайда сенде бар ғой, қалай ол? Білмеймін, бар ғой, өзі бар ғой. Мә, телефон шырылдап жатыр. Мә, біреуі шығарасың. Кім, кім, кім? Нефтяник. Қазір. Алло, сәлеметсіз бе? Жақсы. Иә, сол күйбің-күйбің тіршілік. Сол үйде отырған қайда барады дейсіз? А? Сіз Арабский Эмиратқа кетіп барасыз ба? Мә, қандай бақытсыз. Ту, біз де барар едік. Біздің бірақ сол зарплатамен қаяққа барасың? Үйден де шыға алмайсың ғой. Не дейді? Маған билет алып қойдыңыз ба? Ойбай, жоқ. Ту, жоқ. Сізбен барған ғой, бай, мен үшін бір ғанибет қой. Қазір ішіп кетер едім ғой, бірақ енді мынау сол менде проблема. Ту, айтайын десем сондай ыңғайсызданып тұрмын да. Айта берсем өзіңіздің де жұмысыңыз көп. Не ғой, енді айтсам, айта салайын, не анау бір кредит алып едім ғой, соған 5-6 мың доллар керек болып тұр да. Иә, бүгін иә, білем ғой, сіз үшін түк емес. Сіз, иә, сіз счетқа аудара саласыз ба? Ой, рахмет, ереке, рахмет. Иә, онда мен Арабский Эмиратқа дайындала берейін, иә? Иә, мен қазір, иә. Жарайды, аға. Болды, айтшы. Не? 5 мың доллар счетқа лақтырып жіберді. Қойын. Арабский Эмиратқа ашатын болдық міне. Мә, есің пәлесі не? Ана кісі ойланбай бере салды ме? Тәтең пәле ғой. Масқара. Ай, сен осыны оқуын оққан пәлесің ғой деймін. Ойбай, бақыт, бұл өмірдің өзі оқытады ғой. Бұл еркектер бар ғой, әр институттың мұғалімдері сияқты ғой. Қойшы. Бұлар өздері жылатады, өздері күлдіреді, өздері өйтеді, бүйтеді, сөйтеді, сөйтіп ана лабораторияда қана тышқандар сияқты тәжірибеге түседі де, олар қалай түскендерін білмей қалады. Кетчат тышқан деші бар ғой. Әй, тышқан тұрмақ, көжектер сияқты. Сондықтан да бұларды бар ғой, лапшаны іле беріп, ақшаны мойындарына іле беріп, алу керек, алу керек. Ай, қалай ала бересің? Ә, айттым ғой бақыт, сондықтан да төртеу. Төртеумен жүре беру керек қой. Қойшы, төртеумен бірдей үлгермейсің ғой, мен мысалға үлгермес едім. Ойбай, бақыт,
Эй, төрдөгө дейін ана, мынау кәкір шүкір, эй, телефонға ақша саласаш, квартплатаға төлейсеш, әй, бүтесеш, әй, ана, базарға берасаш дегендер көп қойғанда. Ал енді төрдөгө мен не қаласың ғой? Қара көз, сен сонда бәрімен... Эй, ба, бұлардың бәрімен не болып соншама? Жақындатпайсың ғой? Жақындатсаң болды екі күннен кейін, Аллаһ акбар, жоқ болып кетеді. Сондан қал жақтан ұстау керек та. Я, ойбай ауырып қаласа, ойбай ағашқа кейін. Я, сол деп сүйтіп, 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 сүйтіп. Алыстан ұстау керек қой. Сен телефоныңа тыным жоқ қой. Мен де бір сотовый алып едім, ешкім звондамайды маған қосын. Бұны сразу алуға болмайды ғой. Сразу алсаң қадырың кетеді. Ойлансын, ойбай неғып алмай жатыр екен, ойбай неғып бұл не болып қалды екен бұған, ауырып қалды ма екен, не болып қалды екен деп. Тем более бірақ жадный адамда бұлардан алу қиын, сонда да осылай керек. Қазір. Алло. Иә. Ой. Иә, рахмет. Күнде шақырасыз, бірақ шақырғаннан бір пайда жоқ сияқты ма дегенім ғой. Иә, не дейді? А? Сағындым дейді. А, мен де сағындым. Аха. Ойбу, сізбен баратын едім ғой. Қай жаққа барсам да Шымбұлақта, Шымбұлаққа шығып кетемін ғой мен қазір. Бірақ сол кетейін десем, Құдай-ау, сол аяғымда туфлиім жоқ. Қаяқтан шығам мен? Иә. А? Не ғой? Жоқ, мен сізден алмаймын ғой, алмаймын, жоқ. Мен қазір подружкамнан қарыз ала салам десең, кейін ала салам. Не, размер... Сол... 37 ғой размер. Иә, жарайды онда, алсаңыз аласаңыз, жарайды, алсаңыз, өзің білесіз, алсаңыз да алмасаңыз да өзіңіз білесіз, иә. 37, иә, 38, 37 ала бересіз ғой, аха. Жарайды, аха, күтемін, аха. Не дейді, не дейді? Ай, туфлиді көтеріп әкелетін болды қазір свиданияға. Қойшы, ана еркек па? Сонда свиданияға туфли алып келейін деп тұр ма? Бұнымен қалай сөйлессең де бір артыңнан қалмайды. Қалай, кет десең де кетпейді ғой. Бір жағынан бар ғой, бір түрлі сияқты дейін маған бар ғой. Свиданияға туфли алып келген. Мен өзім барғандай, гүл алып келген жігіттерді ұнатамын бар ғой. Керемет емес пе, гүл алып алдыңдар деп. Ол гүл деген немене бақта? Бір буда шөп. Екі күн тұрады сондай солады. Өмірдің өзі де сондай солады. Мына гүл ұстаған еркектерде ақша бар дейсің ба? Қалталары пустой бұлардың, ештеңе жоқ. Жоқ, мәселе одан емес, қара көз бар ғой. Адамда деген бір сондай бір көңіл болу керек қой. Жоқ, көңілі, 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 сонда да сенің ана еркегің бар ғой, қара көз. Нағыз еркек емес, мен саған айтайын. Енді кім? Ойбай, қара, сен әйелі бар ғой, еркектің? Бар. Міне қара, оның семьясын алдайды ол бірінші. Жаңа бала шағасының аузынан жүріп саған гүл, жаңа емес, не? Туфли алып келеді. Енді қара, сол дұрыс па? Мен болсам ана туфлиді кимес едім. Мен қалай киіп жүресің? Көз алдына бала шағасы елестетіп тұратын сияқты ана. Жылап отырған. Бақыт, сол гүл, анаға деп жүр сол. Бұл еркектерге айтып отырмын ғой, тек қана ақшаны ілу керек деп отырмын. Бұл сені алдайды. Әйелін алдайды. Басқа біреуге қарайды. Саған бермесе де басқа біреу алады да кетеді. Сондықтан да өзімізге кетсін деп жатқаным ғой. Алысқа бармай өзімізге ала берейік деп жатқаным ғой. Бір жағынан да бар ғой, сенің бұл айтып тұрған дұрыс сияқты. Конечно, дұрыс сияқты. Әйтпесе, ойбай гүл деп бірақ енді олар ғой, қолынан келетін адам болмаса, мен мысалы қолымнан келмейді ондай бар ғой. Бақты, қолымнан келеді. Бірінші мен де сөйтіп аламайтыншы, сенің қаның үйреніп кетеді, сенің өзің алғың келіп тұрады. Неге звондайсың? Звонда сен де. Мен қолымнан келмейді сияқты бір түрлі бар ғой. Келеді бақты, айтып отырмын ғой, енді үйреніп кетеді. Кімге звондасың екен? Бір кісі бар, коммерсант бар ғой. Жақсы кісі, соған звондай, иә? Көрдің ба қателік сені? Неге? Менің телефонымнан звондайсың. Неге мен өзім телефонымнан звондайсың? Айтпайсың ба? Әй, бақыт қайдан звондап тұрсың? Ой, бұл подружкам телефонымнан звондап тұр, телефонды өшіріп тастаған, ақшам жоқ дейсің ғой. Алло, әлеке, иә, сәлеметсіз ба? Қалыңыз қалай? Мен ғой бақытпын. Анау подружкам телефоннан звондап тұрмын. Менікінің ақшасы бітіп қалды. Сол, өзіңіз қалайсыз? Қой
подружкам ақша бар ма, қарызға бере тұрасың ба? Бір аптада соң қайтарып береді. Жындырмысың сен, а? Жындырмысың? Басың істей ма сен? Әлі кел. Ақша да жоқ, таста жоқ. Вообще звондаушы болма, мына телефонды ұмыт. Мәсі ба, ертемес па? Ана қызды жақсы күтсің. Адам кесіп тұрсың. Бұл не істейсің сен, басың басың? Жоқ, ана бүкіл КамАЗ-дардың товар алып кеткен тулап кетіпті. Маған сен жалаң ашқасың. Мен жындырсың ғой сен. Өзің берейін деп тұрсың, менің өзімде түгім де жоқ қазір. Әрең алып жатырмын ғой бұларды. Бір аптадан кейін қайтарып беремін деп отыр ғой енді. Бір аптадан. Құдандан наоборот өздеріне звондау керек. Алу керек бұларды. Ей, бұл еркектер бар ғой, мал сияқты ғой. Телефон тағы да шығады. Кейде мал сияқты, кейде бала сияқты. Алда қой, ояғашқа, сізден артық ешкім жоқ па? Десең болды, өздері құлайды ана жерде. Особенно шалдар құлайды ғой. Шал демек шалдың звондап жатыр. Шығар, қайттан звондап жатыр. Ағашқа деп қояйын мен бұған. Алло. Ассалаватсыз ба? Жаман ауырып тұрмын ағашқа. Ау, а? Иә, сол күйбің-күйбің тіршілік қой. Не істеп жатыр дейсіз ба? Не істеймін мен, сол үйді пол жуып жатырмын. Аха, кір жуып жатырмын, пол жуып жатырмын. А? Мені бір жерге шақырамын дейсіз ба? Ойбай, ағашқа. Мен сізбен қазір ақ баратын едім ғой, бірақ енді мынау мә, жаңбыр жауып тұр екен далада, пальтомды жоқ қойстым де. Аха. Жоқ, не ғой? Не ғой? 48. Аха. Мә, ағашқа, сіздер жақта қалай? Жаңбыр жауып тұр ма? Күн жылы? Біздің жақта қар бұрақ кетті, масқара, алай дүлей болып кетті. Иә, суық болады деп, замырский болады деп отыр 8-нен кейін, иә. Одан да шуб алып бересаңыз сразу. А, иә, аха. Жарайды, онда өзіңіз біліңіз, енді пальтоны да шубанды аламын десеңіз енді. Жарайды. Суымға дейсіз бе, қазір келем, аха. Жарайды, аха. Не болды? Шалың шақ-шақ-шақ деп құлады ғой уже. Есен жа, өтірігіңе сене қойды ма сонда? Мен өтірікті шындай қылып айтамын ғой. Ай, қойшы. Бақыт. Бәрі құрсын. Бәрі шубада кедік, бәрін кедік, бірақ оған қарын ашты. Тамақ жейді. Ресторанға барып тамақ жейді. Ақша жоқ. Зарплатамызды бермей жатыр біздің. Ей, зарплатаны не қыласың, ақшаны не қыласың? Анау мен таныстырған бизнесмен бар ғой. Соған білдей бір анау ресторанның бастығы ғой, давай соған звонда. Ойбай, қойшы, мен оған звондамаймын мен. Ей, бақ. Үлкен кісі ғой, мен оны қысыламын ондай кісімен. Қойшы, звондамаймын мен. Ей, үлкен кісі құлап отыр ғой алдыңда, құлап атқанда көтеріп алсайшы. Қойшы, керек емес, мен звондамаймын. Звондамаймын, қандай? Звондамаймын, қарагөз. Ренжіме, звондамаймын. Ей, онда өзім звондаймын. Звондама деймін, қарагөз. Мә, если звондасаң бар ғой, мен сені ше сөйлеспей. Асеке? Бақыт екеуміз жаңа әңгімелесіп сізді сөз қып дегенде, иә? Бақыт қасымда тұр. Иә, иә. Ойбай, сағынатын болсаңыз енді бір телефонмен звондамай, міне мейрам келатыр, бірдеңке, ол бір подарка, подарка, мадарка деген бар ғой, соны бермейсіз ба? Жай телефонмен сөйлесе бергенше. А? Әй, размерім сұрап жатыр, қолыңды жазып қойшы жатыр. Асеке екеумізгі де 17.5 ғой. Иә. Ой, бұл қайтесіз біздің үйге келіп? Біздің үйде не, телевизор да жоқ, зергіп, бекер ішіңіз пысып кетеді. Аха. Одан да сол ресторанға барып отырайық. Ойбай, бақыт қасымда тұр, қазір ұшамын деп тұр. Бармаймын, қара. Қазір. Жарайды, жарайды, күтіңіз, аха. Мә, адам ескесін бар ғой, қара көз. Не болды сонша? Кетті ресторанға. Бармаймын ресторанға, қара көз. Не болды сонша? Сен сонда мен шалға сатып тұрсың ба не 200-ке? Ұялмайсың ба қарагөз? Сен мені кім деп ойлап жүрсің вообще? Бақыт ешкім деп ойлап тұрған жоқпын, бірақ екеуміз де бриллиантовый сақина киіп алдық. Керек емес, рахмет маған сақинаң. Қарагөз айтпады деме бар ғой, дос жылатып айтады. Өстіп жүріп бір күні бірдемеге ұрынасың бар ғой, мен саған айтпады деме бар ғой. Вообще мен сенімен араласпаймын, біз сөйлеспеймін не маған. Қоймай мені. Е, бақыт. Мә. Жүр онда сол гүліңді алды. Қай жақ, қай жақ, қай жақ. Мылтық үресең өзің атады, ә? Мә, мынау кім болды екен? Алло?
Банкыден? Не дейсіз? Менің үйім банкыға өтіп кетті? Ойбай, не дейсіз? Әлекеңіз ондай жүр. Мән не дастыппен? Мән мұналардың бәрі. Мұнауда не вінің, не вінің.